Қостанай адалдық алаңы жобалық офисі жатақанадан студенттерге орын беру үрдісін бақылауға алмақ. Бүгін Қостанай мемлекеттік педагогикалық университетінде жобалық офис қызметкерлерінің қатысуымен алғашқы отырыс өтті. Олардың айтуынша, бұл үрдісті ашық етуге және орын бөлу барысында тәртіп бұзылмауға мүмкіндік береді. Тақырыпты әріптесім жалғастырады. Университеттегі кезекті отырысқа ерекше қонақтар келді. Тоқу орнының қызметкерлерімен бірге үстел басында Қостанай адалдық алаңы жобалық кеңсесінің қатысушылары. Талқыланған мәселе студенттер арасында жатақханадағы бөлмелерді бөлу. Жобалық кеңсенің қатысушылары әңгімелегендей, бұл салада бұзушылықтар кездеседі. Біз қазір мемлекеттік жоғары оқу орындарының арасында аталған мәселені көтеріп отырмыз. Жеке оқу орындарында да бұл сұрақ өткір. Себебі жеке оқу орындарының жатақханасында оқытушылар тұрады. Сондықтан алдағы уақытта жеке оқу орындарымен жұмыс істеп басшылықтың назарын осы мәселеге аудартамыз, дейді жобалық кеңсенің басшысы Анжела Әлжанова. Ережеге сәйкес жеке оқу орындары жатақханадағы орынды өздері бөледі. Жобалық кеңсенің қызметкерлерінің сөзінше, студенттердің ерекше санаты ескерілуі тиіс. Мемлекеттік оқу орындарында осы санатқа сай бөлет. Бізде 1000 адам жатақханаға мұқтаж. 500 адамды орналастыра аламыз. Олардың шамамен 10-12% бірінші санатқа жатады. Яғни олар мүгедектер, жетім балалар, дейді Қостанай мемлекеттік педагогика университетінің жатақхана орындарын бөлу комиссиясының төрағасы Руслан Бекмағанбетов. Екінші санатқа ауылдан келген балалар жатады. Олар ішінде Қостанай мемлекеттік педагогика университетінде орындардың 30% қарастырылған. Серпін бағдарламасына қатысушыларға 20% бөлінеді, бірақ орындар толмай қалуы мүмкін. Биыл біз серпін бағдарламасы бойынша 111 адамды қабылдауымыз керек еді, бірақ әзірге 26 адам ғана келді. Біз білім министрлігі 1 қыркүйекке дейін гранттарды бөледі деп сенеміз, сонда толық келеді, дейді Руслан Бекмағанбетов. Жобалық кеңсе қызметкерлері студенттер арасында ереженің сақталғанын қалайды. Егер бұзушылық анықталса, қызметкерлер оны жою үшін ректорға жүгіне алады. Ереже бойынша орналаспағандарды жатақханадан шығаруға дейін шара қолданылады. Студенттер мемлекеттің қамқорлығын сезінуі тиіс. Өз жұмысымыздың аясында кез келген сұрақты шеше аламыз деген үміттеміз, дейді Анжела Әлжанова. Отырыстарға қатысу үшін жобалық кеңсеге ректордың келісімі қажет. Әзірге мемлекеттік университеттер келісім беруде. Егер жатақханада орындар әділетсіз бөлінсе, кеңсеге хабарласуды сұрайды. Мекенжайы Тәуелсіздік 85, нөмірі 1-ші кабинет. Оқу жылының басталуына да бірнеше күн қалды. Сол себепті Қостанай облысының мұғалімдері белсенді түрде мектеп мерзіміне дайындалып жатыр. Денисов ауданында тамыздық жиналыс өтті. Ол жерде жаңа оқу жылының жаңашылдықтарын талқыға салып, өткен жылдың қорытындысын да жасады. Мұғалімдер мен оқушылардың тыңғылықты дайындықтарының арқасында Денисов мектеп түлектері қорытынды экзамендер мен ұлттық бірыңғай тестілеуде жақсы нәтиже көрсеткен. Толығырақ әріптестерім мәлімдейді. Денисов ауданында тамыз мәслихатын салтанатты жағдайда өткізді. Қатысушылар үшін оқушылар мен мұғалімдердің қолынан шыққан туындылардың көрмесі ұйымдастырылды. Ауданда дарынды ұстаздар аз емес. 189 маман жоғары және бірінші санаттағы мұғалім. Сіздердің күнделікті жұмыстарыңызға баға жетпейді. Қасым Жомарт Тоқаев атап кеткенде, елдің келешегі біздің балалардың, өскелең ұрпақтың қолында, дейді Денисов ауданының әкімі Бақыт Нұрғалиев. Денисовтық педагогтар басқа аудандар мен қалалардың тәжірибелерін меңгеріп қана қоймай, өздерінің әдістемесін де әзірлеуде. Сондықтан түлектердің көрсеткіштері емтихандарда биыл жақсы деңгейде болды. Биыл 9-шы сыныптан 286 түлек шықты. Оның 4-теуі үздік аттестат алды. 11-ші сыныпты 134 түлек бітірді. Оның 4-теуі алтын белгі және 4 бала үздік аттестат алды. Алтын белгінің иегерлерінің бәрі грантқа ие болды. Түлектердің бірі Ресейге оқуға түсті. Біз түлектеріміздің оқуларын аяқтап, туған ауылдарын көркейтуге қайтып келгендерін қалаймыз, дейді Денисов аудандық білім бөлімінің басшысы Людмила Хохлачева. Тамара Сокина туған ауылына қайтып оралғандардың бірі. Қостанайда жоғары оқу орнын тәмамдағаннан кейін өз ауданында мектепке қайта оралды. Менің анам мұғалім, бұл мамандықтың маңызы зор. Біз жас ұрпақты тәрбиелейміз. Биыл Қостанай мемлекеттік педагогика университетінде шетел тілдерінің филологы мамандығын бітірдім. Орта мектепте ағылшын тілінің мұғалімі болып еңбек етемін, дейді ағылшын тілінің мұғалімі Тамара Асокина. Денисов ауданының мұғалімдерінің ерен еңбегі білім министрлігі тарапынан бағаланды. 5 кәсіби маман алғыс хаттарға ие болды. Солардың қатарында Татьяна Заболотнева бар. 1984 жылдан ол мұғалім болып келеді.
Біздің мектепте 385 бала оқиды. Ұжым еңбек қор шармашыл. Тамыз конференциясында біздің мектептің ұстаздары көптеген мақтау қағаздарына ие болды. Мектеп аудандағы үздік білім мекемесі атанды дейді. Нөмір бірінші Денисов орта мектебінің орыс тілі мен әдебиеті пәнінің мұғалімі Татьяна Заболотнева. Бұл күні ауданның 50-ден астам ұстазы марапатталды. Олардың әрқайсысы түрлі пәндер бойынша жетістікке жеткендер. Мешіт жұртшылығы бірге таза Қазақстан іс-шарасына шығып, қостанайлықтардың назарын аударды. Мәселе мынада. Қатысушылар сенбілікті тек бір учаскеде ғана ұйымдастырмай, осы жерге алып баратын жолдағы барлық қоқысты жинады. Қала көшелері арқылы жамағатпен бірге біздің түсірілім тобымызда жүріп өтті. Таза ауадағы еңбек денсаулыққа пайдалы. Мешітке келушілер қолдарына қолғап киіп, қоқыс пакеттерін алып, қаланы қоқыстан тазартуға кірісті. Көшеде кетіп бара жатқандар олардың істеріне таң қалып қарасты. Біз қаланы таза ұстауымыз керек, сонда таза қоғам орнатамыз дейді тұрғындар. Маяковский, Быковский және Гашық көшелерімен жүріп келушілер жағалауға жетті. Олар жағалауды тазартып қоймай, жұмысшыларға көмектесті. Тазалық тек тазалайтын жандарға ғана керек емес. Жастарға айтарым, өздерінің қалдықтарын қоқысқа апарып тастау керек. Біз осы жерде тұрамыз, ауасын жұтамыз дейді Айтмағамбет Спанұлы облыстық мешітінің наиб имамы Есет Ғабдулмалыков. Сенбілік «Бірге таза Қазақстан» акциясының аясында ұйымдастырылды. Туған еліміздің мүфтияты қатысуда. Елордада басталған акция Қостанайда жалғасын тапты. Айтмағамбет Спанұлы, Жайлаубай ата, Маңдай батыр мешіттеріне келушілер атсалысты. Жалпы Қостанай таза қала. Дегенмен кей жерлер лас болғандықтан тазалаймыз. Тазалық сенімнің жартысы. Тазалыққа атсалыссақ алладан сый аламыз, дейді наиб имам Нұрлан Сидеғалиев. Жағалауды тазалап жатып акцияға қатысушылар адамдардың қоршаған ортаға неліктен құрметпен қарамайтынын әңгімеледі. Қалада тазалық орнатуға мүмкіндік қажетсеген пікірлер де айтылды. Жағалауға келгенде қоқыс сауыттарының аз екенін көреміз. Адамдар қоқысты қайда тастарларын білмейді, сондықтан қоқыс үйінділері пайда болады, дейді Жасылан. Акцияға 40 шақты адам қатысты. Еріктілер қаланың әр жеріне жиналды. Келешекте де олар осындай сенбіліктерге қатысуға ниет танытты. Осымен бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі тәмам. Алау арнасында амандықпен жүздескенше қош сау болыңыздар.